сонымен Зарина Омарова бүгін бізде қонақта оян таңғы хабарында келіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңілке қалай? Көңілке өте керемет, бірақ кішкене ауырып тұрғаным болмаса, қазір негізі соңғы кезде бір вирус жүріп жатыр дейді ма? Барлығы ауырып жүр, мен де сол. Ал енді ерте тұрасыз ба осы уақытта? Менің тұратын уақытым 6:30 таңғы. Өйткені үлкен ұлым сабаққа барады. Соның сабағын тамағын дайындап, сабағына жіберемін. Тамағын дайындайсыз, иә? Латте жақсы көремін. Таңғы аста не жейсіздер негізі? Таңғы аста енді ұлымның өзінің сүйікті тағамдары бар. Енді кішкентай балдар қандай жақсы көреді, жас өспірім балдар. Сэндвич дейді, сондай-сондай нәрселер. Ал негізінде, бірақ соңғы кезде балаларыма жақсы бір қазақи өзіміздің ұлттық тағамдарды нақыштап жүрмін. Өйткені енді солардың бірі талқан. Қазір дайындаймыз. Құрметті көрермен, талқан жент дейді. Жент дейді, иә. Талқанның дәмді, тәтті түрі ғой негізі. Соны ұлттық тағам деп жатырмыз ғой, қазір дайындайықшы. Дайындап тұрып, сізбен сұхбаттасайық. Кеттік. Ал неден бастайық? Екі қызың бүгін жалпы маған ас дайындап беріп жүр, арай. Еркелеп жүрім десе. Зарина хан, кавер шоу басталып жатыр ең көрменге, ұнап жатыр. Қаралым санынан да, ютубтан да, лайктан да, пікірлерден де көріп, біліп жатырмыз. Өзіңіз жалпы қалай басталды өзі? Қалай келді? Қалай ұсыныс келді? Ұсыныс келді. Зарина осылай-осылай көріп жүрген шығарсыз. Қазір бізде осындай кавер шоу деген болып жатыр, жаңа жоба хабар арнасынан. Келіп қатыссаңыз жақсы болатын еді. Әнді өзіңіз таңдайсыз. Өзіңіз таңдайсыз. Бәрін өзіңіз істеуің керек. Бәрін өзіңіз істеуің керек. Ол жерде мүлдем хабардың қатысы жоқ. Тек қана сен қатысушысың. Музыкальный редактор бар, әрине, бірақ екеміз не істеп отырып, өйткені мен таңдаған әнді біреу таңдап қой болмайды ғой енді. Ақылдасу арқылы. Мен мұна әндерді айтқым келіп тұр, Жамбол, оны ешкім таңдап қойған жоқ па, деп мен сұрадым. Керемет таңдау. Жоқ деді. Негізінде шынды айтайын, енді көбісі ойлаған шығар, қалай ол соншама хит болған әнді өзгерту өте қиын. Және де жастардың хит болған ән өзгерту кішкене енді уже үлкен болып қалған буынға қиын сияқты болып көрінді деп ойлаймын мен негізі. Бірақ қолдан келді дейсіз ғой. Иә, негізі еңбек қой бәрі. Еңбектің арқасында. Неге осы, неге латте? Одан бөлек тағы зымыранды тыңдадық, иә? Иә. Неге латте және неге зымыран? Неге осы өлеңдерге? Әншілерді тыңдайсыз ба негізі? Тыңдаймын. Шынымды айтайын, мен сол әншілерді, сондай әншілердің, қазіргі біздің жас буынның сондай бір керемет нелерге бұлар, біз қазір қан салай, иә, бірінші. Бастап сүйіп. Сүйтіп жаңағы ізденістері, талпыныстары және де музыкаға деген көзқарастары өте қатты ұнап жүр өзіме. Қазіргі біздің өзіміздің жастардың. Өйткені басқа бір ерекшелік бар. Сосын енді әрине сөз жағын кішкене бір модный қылып айтады енді жастар. Орысша сөздер қосылады, ауызша трендтегі сөздер. Сосын кішкене сөздерін былай анық айтады деп айта алмаймын олар, иә, енді. Енді қазір сондай мода ғой енді. Ол да бір әдемі естіледі. Бірақ енді маған келсек, мен анық айтуға тырыстым жеткізуге. Халық кішкене түсінсін деп. Не айтып жатқаны? Сонымен біз талқанға қантты қостық қазір. Қантты қостық енді мынандай. Және өріктер, иә? Өріктер, ой. Өріктерді тұрап жатырмыз. Ал енді комментарийлердегі хейтерлерге қандай реакция болады сізден енді? Не айтасыз оларға? Ой, жаным, біздің уже сүйек қанымыздың бәрі оған үйреніп кеткен. Андай көрермендер бар ғой, бізге ұнамады. Жоқ, ұнамады. Сенден біреу сұрады ма десеңіз? Барлығына ұнап, тек қана сол кісіге ұнамай қаламыз да сені. Негізі, әркімнің өзінің пікірі бар. Міндет түрде бәріне ұнау мүмкін емес. Бірақ ұнап жатсаңда ұнамай қалды деп айта салады көп адам. Қатты қарайсыз десеңіз? Әрине, оның бәрін
не істеп қойғанбыз уже біздер. Өтіп деп па? Я негізі жалпы қарап көріп жатырмыз, кавер шоу негізі осы әндерге телевизияда жаңа бағыт берген сияқты, иә. Өте керемет шынымды айтам, иә. Қаншама әншілер тыңдап жатырмыз. Бұрын соңды бізде экраннан бұрын соңды көрмеген, алыстап кеткен әншілер тыңдап жатырмыз. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, қазіргі ұлан ғасыр қами деген секілді жаңа әншілер тыңдап жатырмыз. Төреғали Төреәлінікін орындады. Сол сияқты жалпы кавер шоу жаңа бағыт, жаңа лебіз берген секілді жалпы ән әлеміне қалай қарайсың? Негізінде бұл жерде бір керемет мүмкіндік. Әншіге өте керемет мүмкіндік беріліп тұр. Сен өзіңді басқа қырынан көрсете аласың ба деген сияқты. Көрсетіп көрші деген сияқты. Сол себепті әр әншінің бұл проектіге келгені өте маңызды деп есептеймін. Жасы болсын, үлкен буын болсын. Өктем Алтаев ағамыз қандай керемет орындады, иә? Ол кісіден енді ешкім күтпеді, иә. Заттыбек ағамыз, иә. Сол сияқты мен де бір кішкене таң қалдыруым керек дедім. Жастардың әндерін алып көрейінші дедім. Неге біздің жағы сөйтіп орындап келе жатырмыз ғой енді неше түрлі әндерді. Сен әнші болғаннан кейін сен барлық жанрда ән орындап көру керек, иә, деп ойлаймын. Зарина, өзіңізге осы кавер шоу барысында енді мен өзіме негізі Кайл Рух болсын, Кайл Рухтың енді әні осыған дейін. Мен тұрақты плейлистіме енді деп айтсақ болады. Өзіңізге ұнаған әндер, әртістер бар ма осы кавер шоуда? Осы кавер шоуда ма? Иә, кавер шоуда. Сізді таң қалдырған. Енді Өктем Алтаевты естідік. Иә. Өте таң қалдырды. Сосын Заттыбек ағамыз. Енді ол кісілер таң қалдырған себебі өйткені қалай айтсам болады. Ол кісілердің жанрларына келмейтін әндер де. И соны айтқанда олар өз несімен айтты да. И бір керемет шыққан сияқты. Ал негізінде мен енді қазір айта алмаймын, кім кавер шоуда осындай-осындай ән керемет болды деп айта алмаймын. Бірақ өзімнің тыңдайтын, менің өзімнің плейлистімде бар әншілер ол. Садыра Дин, Райм Артур, Тұрар. Мен сол жас әншілерді өте жақсы көремін. Сол себепті шығар, білмеймін енді. Ол мен жас болып көрінейін деген мағына емес. Біздің талғамыз бірдей екен. Кавер шоу деп айтып жатырмыз ғой. Кавер деген дүниені жалпы түсіндік па негізі? Қатысушылардың өздері. Өткені белгілі өлеңдерді роктың форматына салып жүргендер бар. Күнделікті тыңдап жүргенде басқа жанрға ауыстырып жүргендер. Жалпы кавер деген не өзі? Кавер дегенді біздің қазақ эстрада әншілері қатты түсіне берді деп айта алмаймын. Түсіне береді деп. Тек қана аранжировкасын өзгертіп, тұры солай қылып айтып шығады. Бірақ бұл жерде бір ең маңызды мәселе бар. Ол сен әнді өзгертпе, әннің несін өзгертпе. Тек айтуын ғана өзгерт кішкене, басқа шағылып өзгертсен, сол көзде керемет болады. Мәнерін, мәнерін, айту мәнерін, сосын жағы, латте жағы, өлеңде мен мысалы, тез-тез оқып жағы, рэп сияқты оқып жатырмын ғой енді. Мен өзіме шынды айтайын енді өте қызық болды. Бізге де қызық болған сияқты. Өйткені мен жағы енді қайталап жатырмын ғой репетицияда жасап жатқанда. Өз-өзім құлағыма өзім сенбедім ғой жағы айтып. Екінші әннен тіпті роктың сарын да естіп қалды. Енді Зымыран әні мен үшін өте керемет шыққан сияқты. Білмеймін, өзім де жақсы көріп жүрмін. Шынды айтайын. Бірақ енді бүйтіп қарағанда мен сияқты емес. Басқа образ. Енді әнші болғаннан кейін, сен өнер адам болғаннан кейін басқаша болып. Енді сахнада біздер өзгеріп кетеміз шынды. Өмірде басқамыз. Мына майды мына жерге қоса салайын ба? Қоса сал. Қазір көрермендерге мәзір түсіндіріп өтейік. Талқан үстіне қант қостық, мейіз, өрікті қостық және майды қостық, иә? Барлығын енді? Енді дәл қазір жарнамаға үзіліп алайықшы, біз дайындай берейік. Жарнамадан кейін тіпті дайындап, сіздерге көрсететін шығарымыз. Қазір жарнамаға сәл үзіліп алайық, әрі жалғастырамыз.
Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде оян таңғы хабар. Бүгін бізде қонақта Зарина Омарова, әнші, жақында кавер шоу болды, өздеріңіз көрдіңіздер. Зымыранды да латынде естіген шығарсыздар, осы кавер шоу жайында сұхбаттасайық деп, және жент дайынды деп шақырды. Қараңызға шыққандай керемет. Әдем болығы. Күшті болып шығады. Иә, осы бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен дәл қазір. Зарина ханымға лебізін білдірсем дейді. Тыңдап тұрмыз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлематсыз. Сәлемет, тыңдап тұрмын. Иә, сіз тыңдап тұрмыз, Майра ханым. Қайырлы таң. Қымбатты жүргізушілер, бауырым, сіңілім. Қалдарың қалай, Зарина. Оу, сәлематсыз. Мынау әдемілігіңмен, әдемі тамағыңмен, таңғы хабарды бір күлдендіріп тұрсың, жан. Рахмет, рахмет. Мен анда-санда уақытым болғанда қарайын таңғы хабарды, жүргізушілерді қарап отырам. Мен нөмір жүргізушілерді қарап, өзімнің үлкен концерттеріме, концерт жүргізетін жүргізушілерді іздеп жүрмін негізі. Ал енді Зарина, сенің осы жаңа хабардың алдында. Майрапай, сіз ғой. Иә. Өзімнің апайым екен ғой. Көп-көп рахмет сізге, Майрапай. Рахмет, жан. Майра ханым, өзіңізде күніңіз сәтті өтсін, хабарласқаныңызға қуанып қалып жатырмыз. Жалпы латентте зымырандты естідіңіз ғой, кавер шоуды көрдіңіз ғой. Қандай баға бересіз? Көрдім. Мен мынау Зарина-ды танымай қалдым анау концертте әнге. Иә. Бәріміз танымай қалдық. Қалай, өзіңіз қалай баға бересіз, қалай орындап шықты енді? Баға деген бүші бал болды. Ой, рахмет. Зарина біздің өзге жұмыс көп істейтін, әрқашан ізденіп жүретін әнші. Рахмет. Сондықтан мен осы қызыма бір комплимент айтып қояйыншы. Осылай өте берген. Мен енді қазір жаңағында, мен анда-санда бір өзімнің хабарларыммен таңғалдырып жүретін, жобалар жасап жүретін апайларым бірімін ғой. Сағындырған әндер ай болайын деп атыр. Жақын арада сағындырған әндер ай, соған қатсам сен. Зарина бір әншіме апайымен өлең айтсақ. Енді жаңа жылда Құдай қаласа Алматы қаласында менің бір жаңа жобам болады. Сол жаңа жобаға біздің Зарина бірінші болып тіркелді. Рахмет. Осы жаңағы кавер шоуда айтқан әнмен, латте деген әнмен шығасын. Ой, күшті. Керемет, Майра апай. Дәл осындайда ұсыныстар түсіп жатыр. Рахмет, Майра ханым. Әрине. Таяуда келіп қалам балалар. Иә, міне осыны айтайын деп жатқан, осы сағындырған әндер ай, жалпы жаңа жылдық бағдарлама, осының барлығын дәл осы біздің студиямызға келіп толыққанды айтып берсеңіз. Мен бір ауыз сөз айтсам, Майра апайға үлкен-үлкен көп рахмет алғысымды білдірем, өйткені бұл кісі шынымен де осы кісінің жасында мен де үстіп жүргім келеді. Қызығам. Алла қуат берсін осы кісіге негізінде. Істеп жатқан жұмыстарына қызығам, істеп жатқан барлық іс-әрекеттеріне, бәрін дұрыс жаңағы қаншама жаңағы проекті болса да, барлығын ұмытпай, әр адамды, әр әншілермен жұмысты өте оңай емес. Сол себепті бұл кісі енді барлығымызды бітіп ұстайды. Шынымен де, осы кісіге дені сау болсын, бұйырса сағындырған әндер айға қатысамыз, керемет проект. Майра ханым, міндетті түрде біздің студияда болады. Құрметті көрермендер, эфирден ажырамаңыздар. Міндетті түрде Майра Ілиясовамен бұл мәселе жайында талқылаймыз, айтамыз, сіздерге таныстырамыз. Ал енді сонымен біздің жентіміз дайын болып қалды. Мінекей Құдай берген өзің дәмін беріп, бағасын беріп жүрсең. Зарина Омарова дайындаған жент. Негізі күшті ғой. Иә, қолдан жасалған әрине екен. Қалай екен? Әдемі? Дәмі ма? Интригасы. Бәсе үндемейін оны. Не, дәмді, өте дәмді. Мейізі де, өрігі де сезіледі. Ал, жарайды, сен дәмі тата бер. Енді құрметті көрермендер, Зарина ханымен сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Ал дәл қазір хабар арнасында жарнама. Құрметті көрермендер,
Тағы да баршаңызға қайырлы таң. Студиямыздағы қонағымыз кавер-шоу бағдарламасының қатысушысы, өткен аптаның жеңімпазы Зарина Омарова. Сонымен қазір. Кавер-шоу деп жатымыз ба? Кавердің өзінің мән мағынасында айтып жатырсы. Өзгерту, сәлмәнерін өзгерту, өзіңе келтіру деген секілді, өзіңе ұнаған форматқа келтіру деген секілді. Осы енді дәл қазір тағы бір кавер орындап көрсек сізбен. Знайын дедіңіздер ғой сіздер. Бір емес, бірнеше. Дәл қазір дайындалдық деп айтып жатырсыз ғой, қазір енді импровизация көрсек. Көрермен көретін, сүйіп тыңдайтын әуендер тыңдап аламыз алдымен. Сол әуенді сіз, мен сізге қазір жанрды айтамын. Жанрды айтамын. Сол жанрды, сол жанрды сіз орындап берсеңіз. Алдымен бірінші әуен тауып алайық. Бірақ кішкене ауырып тұрмын, бірақ көрейін. Бір шын қазақ керемет еді, әкесі доның жақсы адам. Ауылдан біздің неге кетеді? Көршінің қызы. Көршінің қызын. Көршінің қызын. Некей, шансон форматында орындап берсең. Шансон. Қазір. Шама мен келтірсеңіз де болады. Михаил Круктың. Қазір, қазір. Владимирский централ, ветер северный. Деген өлең бар еді. Пенде қатты шансон тыңдамайды екен. Қазір, қазір, қазір. Негізі. Қазір, қазір, келеді, қазір. Өте. Сапалы ғым келеді мен әр әнді, шынында айтсам. Енді импровизация ғылып дәлі қазір. Сосы бәпті көп ойланамды. Негізінде шансон, ладно, шансон деп енді айтамыз ғой, де. Бірақ менің өзімнің немді айтайыншы, е? Қалай көріп тұрмыз әнді, е? Қалай көріп тұрмыз. Негізі әр әнші әнді бұлай көріп тұрады, қалай болады. Мен өзім кішкене ауырып тұрмын, бірақ кешірім сұраймын. Көршінің қызы керемет еді, әкесі доның жақсы адам. Ауылдан біздің неге кетеді, ауырайыма жақпаған. Ауылдан біздің неге кетеді, ауырайыма жақпаған. Деп. Мысалы. Енді бұл кішкене. Көзіңді Успенская елесе де. Жоқ, шынды айтайын, ауырып жүрмін. Көрмендерде естіп отырған шығар. Сонымен келесі әніміз. Сонымен бұл әнді білмейтін адам жоқ шығар. Шатуновтың «Белые розы» әуені. Енді дәл осы «Белые розы»ды ұлттыға өйін мақығанына алып келсек қалай олады. Дәстірлі әнге. Айы белые, айы розы деп. Айы хай айы хоу деп кетсе. Розыым қайда белайым. Мүне келді, мүне келді. Осында бәрі. Келес әуін, неке, бізде оянда қосылды. Таптым ау сені, шаным ау. Сонымен, бұл өлеңді де терменің жанрына. Терме? Мүлдем сәйкес келмейтін жанрларды қоссақ қалай болады? Қазір, бірмен. Терме. Мүмкін өзіңіз әнді басқаша көріп тұрған шығар. Басқаша көріп тұрған. Мен негізі бұл әнді рок көріп тұрмын. Рок болса, ал кеттік. Тағы бір осындай кавер-шоуға шақырса, мен тура осы әнді алсам, рок жасайтын едім. Сонымен қалай болшы? Андай драйв рок болатын еді ол. Рок болғанда бізде қатты рокты түсінбейді ғой, тяжелый рокты. Бәрі бір. Ну, енді біздер эстрада әнші болғаннан кейін, біз андай қатты рок айта алмаймыз, тяжелый рок. Андай нежный, ой, кешірім сұраймын, орысша айтқаныма. Нәзік рок. Нәзік рокқа не жатады? Мысалы,
таптым сені деп жаңағы дауыспен тамаққа салып айтады ғой. Жүрегімнің емі деп жаңағы қалай айтсам болады. Кішкене хрип қосып. Енді солай айтып жіберіңіз. Тамағым ауырып тұрғандай деп. Айта беріңіз. Таптым ау сені жүрегімнің емі өзіңсіз мүлде. На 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 на. Осылай. Тамағыңыз ауырғанда тіпті білмейді екен. Жоқ, сөйлегенде біліп тұр кішкене. Жалпы рок десе мен көз алдыма шашын жалбыратып жатқан сондай бір қатал рок елестейді. Гитара, сондай бола ма деп елестеп. Жоқ, көрдіңіз бе, мен айтып жатырмын ғой. Нәзік рок. Келесі әуен. Балауса қыз едің бір кезде шашыңнан мөлдір сіңерген тау бұлағында. Сонымен ақ бантик. Джаз. Джаз. Сен мөлдір сіңерген тау бұлағында. Сен мөлдір сіңерген тау бұлағында. Тағы бір өлең. Тағы бір әуен. Ең соңғы сосын осымен қорытылайық. Керемет әуен өзіңіздің көзқарасыңызда дейікші. Қандай жанрға салар едіңіз сіз? Тез рет, тез папса, тез болатын еді бұл. Мысалы? Бөлексің, жаным бөлексің. Андай музыка мен да енді. Қалай түсіндірсем, музыка тез болады, а менің айтқаным кішкене баяу болады. Лаунж, лаунж формат? Лаунж, жоқ, одан да тез кішкене. Шамамен бір қатары, сонымен қорытындайық. Қазір айтам. Бір тармақ. Қазір. Тағы әнді бір тыңдап жүрсек? Жоқ, әнді тыңдамай қоям, қазір айтам. Ән қажет емес. Мен қазір өзім ойланып тұрмын. Ән қажет емес. Бөлексін. Тағы рокқа салды. Бөлек, я сондай вот рокқа жақын, бірақ рок жаңағы нәзік рок дедім ғой. Негізі ол стиль маған жарасады екен. Мен соны түсіндім. Бәріне сол кетіп қала беремін да. Мүмкін рокқа түйгелі ауысатын шығарсың. Жоқ, енді бұны жаңағы өзімнің жаңағы өзім шығарғандай нәзік рок деп айтайыншы деп. Қанекей, сонымен. Бөлексің, жаным бөлексің. А музыка тез, мен соны түсіндіріп айта алмай жатырмын да. Музыка тез жүретті, а мен баяу айтамда, бірақ ол сол папса болып. Ол енді музыка жағынан кішкене солай. Рахмет, рахмет. Сіздерге ұнады деп сенемін енді. Әрине, енді мүлдем өлең айта алмайтын мен үшін, кез келген, ән айта алмайтын мен үшін кез келген сарын өте керемет болып естіледі. Сонымен Зарина ханым, көп-көп рахмет. Жеңістеріңіз көп болсын, әндеріңіз көп болсын, көрермендеріңіз, тыңдармандарыңыз көп болсын. Бізге осылай келіп, уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Сіздерге көп рахмет. Жайнап, жарқырай беріңіздер. Ойын бағдарылмасын.